Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен Айдос. Бүгін біз Қазақстандағы ең атақты пойыз түсіретін боламыз. Және сол жайлы біраз ақпараттар, мәліметтер айтатын боламыз. Және ол пойызды сіздер көретін боласыздар. Енді ішіне кіремін деп айта алмаймын нақтысын. Пойыз негізі біраз уақыт тұрғанмен ішіне кіріп үлгере алмайтын шығармын. Оның ішіне жол сілттерінде кіргізе қоймайды. Ол қай пойызде болып ойлап отырсаңыздар, нөмірі 77, нөмірі 78 бағытта қатынайтын Алматы-Маңғыстау пойызы. Міне, қазір сол пойыз жайлы ашып отырмын. Пойыз келгенше айта тұрайық, бағасын мінекей. Алматыдан Ақтауға дейінгі. Негізі Ақтаудың станциясы жоқ, Ақтау деген. Ол жердің станциясы Маңғыстау, яғни пойыздар Маңғыстауға тоқтайды, бірақ Каспийдің несінде бағдарламасында Ақтау деп көрсетіп тұр. Мінекей билет бағасы анық көрсетілген. Алматыдан Ақтауға дейін билет бағасы 15 мың теңге, плацкарттар, купелер 23 мың теңге. Бағытын көріп жіберсек, негізі мен бұл пойызды түсірген болатын. Бұл пойыздың бейнесі каналда бар, көріп көре аласыздар. Немесе сілтемені қойып қоям, шетке қойып қоям, көресіздер. Мінекей Алматы 2, Алматы 1. Сайттан да өздеріңіз көрсеңіздер болады, бірақ сіздерге арнап көрсетіп отырмын. Түркістан қазір 18:07 келеді, бізде 19 минут өтті. Бесарық, жаңа орған. Пойыздың жалпы Алматыдан Ақтауға дейінгі жүру уақыты 2 күннен аса. 2 күн 5 сағат. Сол жоба қателеспесем. Екі күннен асады. Қазақстандағы ең танымал пойыз деп айтсақ болады. Жалпы қай жағынан қарастырсақ та. Мінекей. Қазір вокзалда күшті атмосфера болып тұр. Бізде қар жоқ. Қыстың екінші айының екінші айы, қыстың ортасы келіп тұрса да, бізде қар жоқ. Вокзалда осындай. Андай күшті бір атмосфера болып тұр да, андай жаңбырдан кейін андай иіс шығып тұрды, андай әдемі, сондай иіс шығып тұр. Әдемі болып. Сол пойыз келген адамдар. Жалпы пойыз келген кезде жалпы көрсететін болам. Ол кезде де біраз нәрсе айтатын болам пойыз жайлы. Ал пойызда келатыр. Бірінші жол қабылданады дейді. Ешқандай кешігусіз өз уақытында келатыр. Маңғыстау Алматы пойызы. Қазақстанда ең ұзақ бағыттардың бірі және ең көп жолаушы тасымалдайтын бағыт. Негізі ең ұзақ жүретін пойыз Қазақстанда жолаушы тасымалдарында. Ол қателеспесем Маңғыстау-Семей пойызы. Ақтау-Семей пойызы 37-38. Маңғыстау деген фирмалық аты бар ол пойыздың. Бұл пойыздың негізі фирмалық аты жоқ, бірақ сонда да өте танымал пойыз. Жалпы қтж-дағы Қазақстан бойынша. Ойлап қойым, осы пойызға да бір фирмалық ат берсе деп ше. Ақтау деп па, болмаса Т-33. Немесе бұлай ойлап қойым, Адай деп ат қойса осы пойызға. Өйткені адайлардың жеріне болады ғой. Вагондар сада әдемі екен. Қатты боласы емес, әдемі. Маңғыстау адайлардың мекені ғой. Осы пойыздың атын Адай деп қойса, осы Батыс деп қойса, Батыс деген ат бар негізінде қателеспесем. Сондай керемет кетушеді. Өте керемет пойыз. Вагондардың барлығы да жаңарған. Ескіден қалған тек анау ресторан қалған шығады. Бұлайша барлығы жаңа вагон. Вокзалда керемет атмосфера. Алматы Маңғыстау. Көбісі менен павлодарды сұрап жатыр да, ішіне кірші деп. Ішіне рұқсатсыз кіргізбейді ғой енді. Қанша дегенмен билет болу керек дегендей. Павлодардың вагондары да осындай. Негізі бұл вагондардың ішін көрсеткен сіздерге. Сілтемесін қойып қоямын міндетті түрде. 12-ші вагон. Қазір барлығын айтам. Соңғы вагон, жүк вагон екен. Одан кейін қарап қойым. Плацкарт вагондар. Алматы Маңғыстау. 16 вагон жалпы. Адам көп.
Внимание, уважаемые пассажиры, первой пассажирской платформе, либо в поезд номер 77 Алматы-Маңғыстау. Стоянка 15 минут, 15 минут дейді. Аяғынан бастап көрсетейін енді сіздерге. Мына құрамдағы соңғы вагон, 16-шы вагон. Құлсарының вагондарын байқамадым. Білмеймін, қазір көре жатармыз. Мінекей, мынаның сырты сүттіп тұр екен. Жақында екен ау деймін. Одан кейінгілер сәл біраз жүрген көрініп тұр. Кетіп асықпай. Әдемі болып тұр. Қазақстандағы ең көп жолаушы тасымалдайтын бағыт. Оның үстіне күнделікті. Бір күн тоқтамайды, бұл күнде жүреді. Қанша күн жүретінін айтып қойған шығармын, иә? Бағасы да тиімді. 15-ші вагон. Саудада қызып жатыр. Вагондарын айттым. Павлодардың вагондары кімдей? Ресейлік вагондар. Ресейдің Тver қаласында жасалған. Тver қаласын білетін шығарсыздар, иә? Москваның ар жағында. Вагондар сол жақтікі. Сол жақтан алып келініп, кейін қтж-дағы Тальгоның заводына апарып, бір-екі жерлерін дұрыстап, қазақстандық қылып темір жолға жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамына берілді. Вокзал күшті іш. Вокзал бас ғимараты Түркістан. Бұл пойыз жайлы біраз нәрсе айттым. Айта беремін де. Өте керемет пойыз, вагондарына сөз жоқ. Енді көбісі бұл пойызды ешек пойыз деп қабылдайды, көбісіше. 2019-дан бастап бұның вагондары жаңарып, жақсы атаққа ие болды бұл пойыз негізі. Әйтпесе осы соңғы бұдан 10 жыл бұрын бұл пойызды ешкім жақтамайтын тұғын. Маңғыстау ма деген кезде менсінбей қарап, қазір ондай емес. Қазақстан дамып жатқаны көрініп тұр. Кәдімгідей темір жолда ескі вагондар азайып жатыр. Ресторан енді ескілеу екен көрініп тұр. Сауда қызып жатыр вокзалда. Ресторанның ескі сыртынан көрініп тұр. Қалғандар жаңа. Құлсарының вагондарын көрмедім ғой мен. Құлсарының вагондары дегеннің басындағы 2 вагон, Алматы Құлсары деген қосымша вагон. Не ғой ол? Ақтауға бармайды ол. Бейнеуден ары қарай Құлсарға кетіп бір пойызға жалғанып. Қай пойыз екенін ұмытып тұрмын ше, бір пойызға жалғанып, Бейнеуден ары қарай кетіп Құлсарыға. Сырты вагондардың. Украинский вагон деген анайлар ғой. Бәйтеректің құрамын білесіздер ғой, Бәйтеректі мен сүріп едім Астанада. Соның құрамы кімдей. Қай бір жылы Бәйтерек деген пойыз авария болып еді ғой, естеріңізде ма? Шу мен ненің арасында. Жалпы шуға жақын жерде. Соның құрамы осындай украиналық вагондармен жабдықталған, өте жоғарғы деңгейдегі комфорт. Украиналық вагондар ескірді, негізі осы ресейлік Твердің вагондары қазір ең жоғарғы бағада. Ең жоғарғы дегенде тиімді бағада да. Негізі ең жоғарғы бағада Тальгоның вагондары. Сауда қызып жатыр. Сіздерге барынша көрсетіп отырмын құрамды. Маңғыстау деген осы нөмір 77-78. Алматыдан Маңғыстауға қарай 77, Маңғыстаудан Алматыға 78. Түсінікті болды ма? Бірақ әзірге фирмалық аты жоқ бұл пойыздың. Негізі фирмалық ат берсе де әдемі кететін еді. Көп қой, әдемі ат. Ақтау деп қойса әдемі мысалы. Болмаса Адай деп қойса қандай әдемі деп оны айттым.
Құрамның басына да кеп қалдық. Құрамның басына да кеп қойдық. Үйтіп жүріп. Ішіне кіруге тырыстым. Кіруге мүмкіндік туды. Кірдім, бірақ сүруге қолайсыз, енді адам өте көп. Оның үстіне тағы жүріп кетсе, одан да үлкен мәселеге ұшыраймын. Сол себепті сүрмей ақ қояйын деп шештім. Егер де ішін көргілеріңіз келсе, мен осы вагонның ішін көрсеткенмін, осы вагондардың. Ол бейнені көрем десеңіздер, мен қазір сілтемені қойып қоям. Сол сілтеме арқылы кіріп көріңіздер, міндетті түрде. Тұлпар Талгоның да ішіне кірдім өткен видеода. Оның өзінде де жолсерікке білдірмей кіріп кеткем. Бұл жолда кірдім, бірақ ішке кіруге белгі берілді ау деймін. Жолаушылар кіріп жатыр біртіндеп. Ол кезде де білдіртпей кіріп кеткем. Мінекей адам өте көп. Маңғыстау пойызы жайлы біраз нәрсе айтқам. Алдыңғы бейнелерде ең көп жолаушы тасымалдайтын бағыт деп. Сауданың қызатын кезі, осы пойызға келген кезде жалпы. Жолаушылар өте көп та бұл пойызда. Сосын саудада жақсы жүреді вокзалдағы. Сәлден кейін жүреді пойыз. Енді пойызға баға берсек, енді пойызға енді ең жақсы бағаны береміз, енді ең жақсы дегенше 10 балдық жүйеде 10 балдың өзің қойын деп тұрмын. 10-да 10 деген баға. Енді минус жоқ деп айтуға келеді, шыны керек. Енді минусы деп айтпай қойын, енді сыртының сәл кірлеу болған минус емес ол. Өйткені көмір жағады. Көмір жақпаса бұл жолаушылар жорап қалады ғой. Көбісі сыртына сан айтады да, сырты жаман, лас деп. Енді көмір жаққасын сондай болады. Оның үстінде қыстың уақыты, жаз болса мейлі. Қыстың уақыты. Сол себепті бұл пойызға ешқандай сын айтудың қажеті жоқ. Қазақстандағы ең керемет пойыз деп осыны айтуға болады. Көп сөйлейді Алматы Астана бағытындағы Тұлпар Талгоп пойызы немесе Бәйтерек пойызы деп айтады. Бірақ Қазақстан темір жолындағы ең танымал пойыз осы пойыз. Енді ол пойыздар жамандап тұрған жоқ, Маңғыстауды жамандамаймын. Барлық пойыздар керемет. Бірақ енді салыстырсақ, енді Маңғыстау біраз категория бойынша ұтып кетеді олар. Білмеймін, бір күн салыстырып көрейік. Сондай бір рубрика жасауға тырысам, бұйырса алдағы уақытта сол кезде көрсетемін. Мінекей. Құрам жүруге дайындалып тұр қазір. Жүргенін сүретін болам. Сол бұл пойыз барлық жағынан өте керемет, бағасы да керемет. Осы пойыздың ішінде көрсеткем сіздерге. Астанадан қайтар кезде де мен осыған дәл осындай вагондармен айтқан болатым. Астанадан қайтарда осындай ресейлік вагон, бірақ сырты басқаша. Сырты кәдімгідей көк түсті да. Бұда мысалы көк түс бар, сосын бір сары жолақшасы бар. Кәдімгі Талгоның несіне келсін, мына вагондардың түсі Талгоның түсіне қарап істетілген да. Ал ол вагондар кәдімгі бұрынғы қтж-ның вагондарына қарап істелген. Сырт келбеті. Сол осы пойызда істейтін жолсеріктерге де рахмет. Ең жоғарғы деңгейде қызмет көрсетесіздер. Жалпы мен былтыр 21-ші жылы, енді алдыңғы жыл ғой, 23-ші жыл қазір. Алдыңғы жыл Алматыдан қайтадан мінген кезде де өте керемет қызметті көрдім, жоғарғы деңгейде. Маған қатты ұнады. Ол саяхатының да сілтемесін қойып қоям. Сол саяхатты көріп, сіздер қолдау білдіріп кетіңіздер. 2021 жыл сүргем оны. Одан бері қатты ештеңе сүрге болған жоқ. Толбай құрам. Мінекей, жолаушылардың барлығы мінді деп ойлаймын. Вокзалда сатушылар, вокзал қызметкерлері ғана қалған сияқты. Жолаушылардың бәрі мінген сияқты. Ана бір кісі кетіп жатыр. Мінекей біздің отанымызда шығатын Т-33А-176, бұйырса осының тізгінінде отырамын мен.
Видео ұнаса лайк басып комментарий жазып кетейік. Жақсылық қолдау білдірейік. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Айтпақшы бір жаңалық айтайын. Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында мен 4 жылдық еңбектің арқасында сіздердің қолдауларыңыздың арқасында монетизация қостым. Осы жақында ғана Ташкенттің видеосынан кейін. Монетизация деген YouTube'тан ақша табу мүмкіндігі. Монетизация қосылды. Сондықтан мен YouTube'тан ақша табуға мүмкіндігім туды. Бұйырса YouTube'тан жақсы ақша тауып жатсам, сіздерге жақсы сапалы дүниелер көрсетуге тырысам. Барымды салам. Осы YouTube'ға рахмет. 4 жыл бойы мені қолдап келе жатқан жандар бар осы жерде, осы каналда. Жақында қосылып жатқан жандар да бар. Оларға да айтарым, бұрынғы мен қалай осы жылға келгенімді жалпы бәрін көре аласыздар. Өткен видеоларға көз жүгіртіп, 1 жыл бұрынғы, 2 жыл бұрынғы, 4 жыл бұрынғы видеоларым бар. Осындай қыстың күні бастаған болатын пойыз сүру. Жалпы билет бағасын көрсеттім. Бәрін көрсеттім деп ойлаймын. Жалпы бағытын да көрсеткен шығармын. Бағыты сол баяғынша. Алматы 2-ден шығады. Сосын Маңғыстау сынысына дейін. Қандыағашқа бармайды бұл. Бұрындары Қандыағашқа жүретін кезде бұл пойыз 3 күнде жүретін тұғын. Қазір Қандыағашпен жүрмейді. Негізі біраз жыл болды Қандыағашпен жүрмейтініне. 10 жыл болмаса бір 8 жыл бұрын шығар Қандыағашпен жүретін. Олайша біраз болып қалды. Шалқар арқылы жүреді. Ақтөбе облысындағы. Қазір пойыздың жүргенін сүретін болам. Сол себепті алға жылжи берейін. Біздің отанымыздың мақтанышы деп айтсақ болады негізі. Ана ресейлерде мысалы, шетелдерге барсаң мысалы өздерінің бір мақтанатын пойыздар бар ғой мысалы. Өзбекстанда Афросяб дегендей ше. Ресейде Транссибирский экспресс. Сондай сияқты біздің мақтанышымыз осы пойыз деп айта аламын мен, шыны керек. Ол өтірік нәрсе емес. Транс-Қазақстан экспресс деп бір осы пойызға да бір атау берсе, мен оны ойлаймын, керемет кетеді деп. Жақсы бір бағаланады деп. Бұған дейін негізі бұл пойыздың нөмірі осыдан 4 жыл бұрын 2019 жылға дейін 377 болған. 377, 378. Яғни пойыз өте көп тоқтайтын және жай жүретін. Сосын көбісі осы пойыз жайлы өте көп негативтер айтады тұғын. Жаман пойыз, лас пойыз, кір пойыз деп, сасық пойыз деп. Қазір 2023 жыл, осы 4 жылдың ішінде осы пойыз қатты өзгерді. Мен ойлаймын, осы пойыздың өзгеруіне жалпы көптеген блогерлер әсер етті деп. Өйткені осы пойыз жайлы өте көп жағымсыз видеолар түсірген болатын. Оның бірі авиадегус арнасы. Жалпы оның бір бейнесі біраз жерде талқыланып миллиондаған просмотр жинаған болатын. Соның бейнесінен кейін жалпы көптеген блогерлердің түркісінен кейін 2019-дан бастап бұл құрамға ресейлік вагондар келіп, жаңа айттым вагондар жайлы, құрам толығымен өзгеріп кетті. Айтпесе, бұрындары бұл пойызды көбісі шақтырмайтын тұғын. Жалпы көптеген жерде мем әзілдерге себеп болып тұратын осы пойыз. Актер пойыз жайлы әзіл қосылса, осы пойыз ететін тұғын. Бірақ қазір ондай емес. Енді кемшілік бүкіл жерде болады. Сол себепті сын түзелмей, мін түзелмес дейді атам қазақ. Сол себепті бұл пойыздың сына да міні де түзеліп келе жатыр. Жылдан жылға керемет. Пойызда жүруге дайындалып жатыр. Жылдан жылға жақсы деңгейге көтеріліп жатыр. Қазақстан темір жолының пойыздары Тұлпар Торгойларымызда дамып жатыр. Тұлпар Торгой бірақ. Ал жолдарыңыз болсын. Жол серіктер, жолаушылар барлықтарыңызға сәт сапар тілеймін. Жалпы машинистер, Тұлпар Торгойның несі тоқтап дегенді естідім етір.
жұмысы. Тұлпар тальгонның орнына осындай ресейлік вагондар шығарылып жатыр дегенді естігем. Осыдан бір 3-4 жыл бұрын. Білмеймін нақтысын. Бірақ алдағы уақытта ресейлік, яғни Мәскеу Самара бағытында қандайтын бір 2 қабатты вагондар Қазақстанға келуі мүмкін деген бір сыбыс бар. қтж-ның нақты ақпарат көздерінен естіген жоқпын, мен ауыздан ауызға естідім. қтж-ға сондай вагондар келеді дейді. Ал пойызында жүріп жатыр. Ал жолдарыңыз болсын. Келесі станциясы, қателеспесем, Бесарық станциясы, ары қарай Жаңақорған, Қызылорда облысы, одан қарай Ақтөбе облысы, Шалқардан ары қарай Маңғыстау облысына өтеді. Маңғыстау облысы, білесіздер, адайлардың мекені, адайлардың ауылы. Ал Маңғыстауға, Ақтөбе, Қызылорда облысына, Түркістан, Жамбыл, Алматы облыстарына, адайларға бәріне жалынды сәлем. Ал пойызымыз жүріп жатыр. Ал жолдарыңыз болсын. Вокзалда керемет атмосфера. Қар жоқ, бірақ жаңбыр керемет әсер берді маған. Керемет шабыт берді десем болады, жаңбыр жақсы көремін ғой. Ал жолдарыңыз болсын.